Шарапаттың көңіліне қатты тигені көрініп тұр. Тіпті студияға кіргенде де бір тұшымды айта алмай қобалжып, ішіндегі ашу ұзасы әлі де басылып қалып. Бірақ дегенменен, менің ойымша жеткілікті сөздер айтылған сияқты осы тақырып бойынша. Бұны қайта-қайта қайтала бергеннен, қайта-қайта жаңағы кінәлай бергеннен жағдай өзгермейді. Айтылған сөз айтылды, еститін құлақ естіді, оқиға болды. Жаңағына мен бір байқағаным, құрметті қатысушылар, болашақта доғарасыздар деген сеніммен айтып отырмын. Кешірім сұрау деген ұғымның қадыры қашқан сияқты сіздердің жаңағы қолданыстарыңызда. Айтайын, жер қылайын, елге таратайын, содан кейін тұрайын да кешір деп, кешірім сұрай салайын деген сияқты. Кешірім сұрау деген ер азаматтың өмірінде жиі орын алатын дүние болса, онда ол ер азаматтың қасиеті бар ма, қадыры бар ма деген сияқты сұраққа келеміз. Жоқ әлде олай емес пе, Сәкен? Мысалы сен күнделікті 25 мың рет кешірім сұрай берсең, онда сөзіңнің қадыры қалмайды ғой. Яғни кешірім неғұрлым сирек сұралса, мойындалып сұралса, шынымен де қайталамауға тырысаң, онда иә, түсінікті. Бірақ мысалы жаңағы Бексұлтанның сенен кешірім сұрағаны, сенің одан кешірім сұрағаны бір қадірсіз, тек қана ел үшін, жарайды. Бексұлтаннан кешірім сұраған жоқ, Шарапаттан кешірім сұрадым. Жоқ, Бексұлтанның сенен дедім мен. Иә. Яғни өзің байқадың ба жалпы, Бексұлтан сенен шын ниетімен кешірім сұрады деп ойлайсың ба? Тура сол сияқты сен Шарапаттан шын ниетімен сұрадың деп ойлайсың ба? Мен шын ниетімен, мен өзім эмоциям сондай болса не істейін, енді мен жылайын ба? Оған дейін ақеркеден сұрап едің, осы 14 күндің ішінде қанша рет кешірім сұрадың? Екі рет. Тым жиі емес па? Жиі сияқты. Жиі сияқты ма? Ойландыратын зат, иә? Сол ойлашы сонда дұрыстап. Ал біз жалпыға ақеркені жаңағы сөзге тие кетіп кеттік, Сәкен одан бір рет кешірім сұраған. Бірақ енді қазір Данияр екеуі ортаға шығатын кезде кешірім сұрайтындай бір негіздер бар ма жоқ па? Екеуінің түрі бір түрлі болып отыр. Жаңағына Ақнұр деп, Ақнұрды ақерке деп атап жібердің, иә? Ақерке жоқ деп айтатын сияқты деп. Бәлкім сол сөз рас па екен, ә? Өйткені түрлеріне қарасақ бір... Мүмкін аузыма салып беріп те тұрған шығар алы да. Бірақ өздерінен естейік. Келіңіздер ортаға, Данияр, Ақерке. Жалпы көп жағдайда жұптардың, адамның жалпы қал жағдайын сұрамай түрінен ақ білуге болады. Не болып қалды саған деп сұрағым келіп тұр екеулеріңіздің түрлеріңе қарасам. Бірақ сұрамаймын, өйткені шет жағасын өзім де біліп те естіп жатырмын. Данияр. Иә, Шахкер мырза, мен бір нәрсені ғана түсіндім. То, что өз соғысымда жеңіліп қалғанымды түсіндім. Қандай соғыс, мақсат қандай, қалай жеңдім десеңіздер, Ақеркенің жүрегін жаулап алу соғысы. Мақсаты бақытты қылдыру. Жеңілу себебі сезімі маған ашылған жоқ. Сезімі саған ашылған жоқ. Сендердің кәдімгі ара қатынастарыңа алғашқы кірбің жаңағы тексеріс мәселесінен басталған еді, иә? Жаңағы ұялы телефонымды тексеруге тырысты деп, тексерістің негізі болып еді, және де жаңағы бекер тексермеген екен, шынымен де сол менің көзімді ашты деген дүниеге қол жеткіздің ба? Иә, солай да айтуға болады. Бірақ сезімі именно осы студияда отырған адамға бар екен. Осы студияда отырған адамға бар? Оны мен мысалы, мен оны білем. Өйткені ол адамды екі есе сыйлаймын. Неге екен, өйткені ол мен жақын досым. Ерасыл. Ерасыл? Иә. Ерасыл маған бірден бастап айтты, Ақерке сезім білдірген екен. Бірақ мен оны білген жоқпын. Сезім білдірген екен? Иә. Иә. Ерасылға? Иә. Қалай болды? Мен қалай сезім білдіреді адам деген. Адам деген солай сезім білдіреді. Мысалы мен мұнда шын айтқан кезде де Ақеркені кінәлап тұрған жоқпын, және де Ерасылды. Неге десеңіз, өйткені Ақерке маған иә деп айтқан жоқ. Ол мысалы қайсы свободный человек деген сияқты ғой, мысалы арамыз сөйлесіп жүргенде жоқпыз. Мысалы мен оған Ақеркеге мысалы ешнәрсе айтпаймын, ол үшін кінәлай алмаймын дейсің? Кінәлай алмаймын, иә. Өйткені сезім деген ол әр адамға әртүрлі келеді ғой, біреуге ашылады, біреуге ашылмайды. Мен мысалы қолымнан келгенше бар нәрсені жасадым. Қадамдарым нық болды, жарым болуға даже ұсыныс жасадым. Ерасылға деген ойы бар екендігін кімнен білдім? Ерасылдың өзінен білдім. Ерасылдың өзінен? Қашан? Осыдан
екі күн бұрын. Яғни жұма күні? Иә. Жұма күні Ерасыл саған өзі келіп айтты. Иә, дос ретінде маған келіп айтты. Ағырке, Ерасыл неге үйтіп айтты? Шынымен де бір сөздер болып кет, сен маған ұнайсың деп. Әңгіме болған? Иә, сөйлескен болатынбыз. Микрофоннан шашында аласың ба есімді? Қандай жобада? Бәлкім Ерасыл шатасқан шығар, бәлкім Даниярдың айтып отқандай аса бір үлкен бір сезім, бір ондай нәрсе болған жоқ, жай ғана сөйлестік болды. Бір кездесу немесе бір махаббат хаттар ол жерде болған жоқ. Бірақ иә, Данияр айтқандай Даниярға сезімім ашылған жоқ. Осында ортаға қазір сұрақтар жаудыратын шығар, неге шықтың онда деп. Жан жақтан шын айтам, өте көп пікірлер келді. Даниярды жіберіп алма, Данияр жақсы жігіт дегенге мен де кішкене ойландым. Мүмкін шынымен де осы сезонда маған жіберіп тұрған шығар Құдайдың өзі, бір шынымен де осы кісі менің адамым шығар деп ойландым жақсы. Бірақ сезімім ашылған жоқ. Данияр өте жақсы жігіт, ол көңілімді аулауға жаңағы қадамдарды жасап жатыр, жасады, күні-түні хабарласып. Енді жігіттің жаңағы қарым-қатынастағы міндеттерін барлығын жасады, тырысты. Бірақ жүрек құрғыр сезбесе несі? Жүрегіме, иә, бірақ әмір жүргіз алмайды екен. Ағырке, бірақ Ерасылмен ешқандай жаңағыдай махаббат жайлы әңгіме болған жоқ, кездескен жоқпыз, сөйлескен жоқпыз деп жатсың, бірақ Данияр күдіктеніп жүрді ғой осының алдында, Ерасылдан күдіктеніп жүрді. Неге? Оған қандай себеп болды? Негіз? Мүмкін жиі жақсы сөйлескен көзіне қаттырақ түсіп қалған шығар. Көзіне қаттырақ түсіп қалған шығар. Егер сіз жақсы көрсеңіз, ол адамнан жауап күтпей бірінші сезім білдірер ме едіңіз деген сауалнаманы біз 24 қатысушының барлығынан алған едік. Және жоқ, мен жақсы көріп тұрсам да бірінші сезім білдірмейтін едім деген жандардың қатарында сенің есімің жоқ. Яғни сенің жауабың, мен егер бірдеме сезсем адамға, мен оны айтудан жасқанбаймын. Әрине, иә. Жауап беріпсің. Ерасылға жай достықтан артық бір қызығушылық оянғаны рас па? Рас. Рас. Және сен нақты ол қызығушылықтың оянғанын жасырмай, ойнамай, нақты Ерасыл неге екенін білмеймін, бірақ саған көзім тартып тұрады деп айттың ба? Мен дәл олай айтқан жоқпын. Жігіт ретінде ұнайсың деп айтқан. Жігіт ретінде ұнайсың деген бір сөз. Оны қашан айтып еді? Оны Данияр ұсыныс салған күні ертесіне ғой деймін. Ертесіне? Солай ғой деймін. Яғни жағдай былай. Данияр Ағыркеге үйленуге ұсыныс жасайды. Ол мәселе жауапсыз қалады. Сол күннің ертесінде Ағырке не жауап беретінді білмей деп жүрген кезде, яғни Ларамен әңгіме ашылып жатқан кезде, Ерасылға келіп, сен маған жігіт ретінде ұнайсың деп айтасың. Дұрыс па? Әлде қателесіп тұрмын ба? Дұрыс. Ол кезде емес дейді Ерасыл. Ерасыл, саған менің ойымша микрофонды беру керек сияқты, және ол микрофонды ешкімге бермей, өйткені көп сөйлесеміз сен. Жақсы. Данияр сөз салған күні маған береке келген болатын. Одан кейін қанша күн өтті? Мен жаңбыр жапқан күні не бердім ғой? Жаңбыр жапқан күні мен ағерке сырт киім бердім ғой. Жанр не дейсің? Одан кейін бір күннен кейін басталды. Мен алдында Даниярға ұрсып едім ғой. Сен қызыңа ие бола алмайсың, Ерасыл сырт киімін берді деп. Көрдің ба, Данияр, аяғасынан қызыңнан айырылып қалдың. Сырт киімін беру арқылы да жаулап алуға болады негізі қызы да. Бірақ Ерасылдың басы жақсы жасайды екен негізінен. Қармағына әлді қызды. Ол ондай ниетің болып еді. Яғни сырт киімді жаңбыр жауған күннен кейін. Ол күні яғни екеуі ортаға шыққан еді. Сол күні айтты ма саған? Жоқ, ол күні айтты. Ол күні айтқан жоқ, ол күні күртеше үшін рахмет деп жазып жіберді. Аха. Иә. Одан кейін қай күні Данияр көрді, ағерке кірді де студияға. Мен ана орындықта отырған кезде маған келген болатын. Ортаға шығардың алдында ба? Иә, жүр сөйлесіп айтайықшы деп. Сол кезде Данияр сол кезде күдіктенді.
Сегізде Ағеркемен бірге шығып кеткен болатын. Аха. Сол кезде Ағерке маған айтқан жоқ. Тұрып-тұрып бір миттай тұрды да қайтып келдік. Сол кезде Данияр күдіктенді. Не айтты деді? Мен сол кезде Даниярға үндемедім. Сосын сөйлесейік деп. Сол кезде енді Ағерке маған айта алмай тұр ғой. Сол кезде біздегі стилист ханым арқылы Ағерке өз сөзін жеткізген екен. Сол кісіден естідім. Естігенде? Кәдімгідей, как айтты Ағерке. Не айтты? Нақтылай кетші. Ағерке сені ұнатады екен. Деген сияқты. Вот осыны айтайын деп келдім. Осыны ғана жеткізді. Одан кейін Ағерке екеміз WhatsApp желісінде сөйлескен болатынбыз. Сөйлесейік деп. Ол кезде уже Данияр біледі. Сен келіп бірден оны білгеннен кейін Даниярға айт. Одан кейін келесі күні айттым ғой Даниярға. Даниярға өзі сұрады ма, сен келіп өзің айттың? Мен өзім келіп айттым. Өзің келіп айтты. Өзі келіп айтты. Даже сөйлескен хабарламанда мен көп ашып көрсеттім. Көрсеттім. Ерасылдың орнында басқа біреу болса, мүмкін айтпайтын да айтты. Бірақ жасырмай бірден келіп өзі келіп айтты, иә? Даниар, жағдай осылай осылай. Дос екен, иә. Енді сен үйленуге ұсыныс жасап жатсың, бірақ менің айтарым бар деп, нақты-нақты қалай бар, солай айтып берді. Иә, дос жуатып айтады деді ғой, солай. Айтып бергенде қандай сезімде болды? Кауто бір ана спорт жағынан қарағанда нокаутқа түскендей болдым. Нокаутқа түскендей болды. Бірақ не болады екен? Сонымен жағдайды түйіндесек, Данияр үйленуге ұсыныс жасайды, бірақ Ағерке басқа жігітке сезім ашылған түсінеді. Ол жігіт Ерасыл. Ерасыл Даниярға келіп айтады, адал дос қой. Ұят болар жасырғаным деген ниетпен бе бәлкім, кім біледі. Қазір Данияр ортаға шығып, мен соғыстан жеңілдім. Ағеркені кінәламаймын, бұл оның кінәсі емес, сезім айтып келмейді, бірақ мен жеңілдім деп жатыр. Даниярдың егер бұл ұсыныстан сәтсіз жауап алсам, жобадан кетем деген бір сөзі бар еді. Не істейміз? Жарнамадан кейін. Даниярдың кезінде жасаған күтпеген ұсынысы, күтпеген нәтижеге келіп оласты. Бір сөзбен айтқанда, Ағерке я дегенде жоқ, жоқ дегенде жоқ, бірақ сезімі Ерасылға ашылған болып шықты. Оны ашық айтқан екен, екеуі де, яғни Ағерке Ерасылға, Ерасыл Даниярға, Данияр қазір шығып жауабын беріп жатыр. Бұл жерде нақтылай кететін мен үшін ерекше маңызды бір дүние бар, Ерасыл. Сол Ағеркенің кетар еместігін түсінгеннен кейін, яғни сезім білдірді деп айтпай қойық, яғни бір көңілі бар екендігін білгеннен кейін, яғни Ағеркемен бір белгілі сөйлесу, Даниярдың артынан кәдімгі сенде маған ұнайсың деген сезім білдіру, бір қамқорлық деген сияқты дүниелер болды ма? Мен WhatsApp желісінде өзіне жаз жерген болатын, мен саған қыз ретінде емес, басқа қарындасым ретінде қарайым деп жаз жерген болатын. Қарайым деп сол сәтте жаздың. Сол сәтте жаздың. Даниярдың артынан, яғни ұсынысты әлі қайтарған да қабылдамаған да қыз бар кезінде, яғни екеуін кездесіп, махаббат, сезім деген дүниелер болған жоқ. Иә. Болған жоқ. Болған жоқ. Әлде болды ма? Болған жоқ. Болған жоқ. Болған жоқ. Яғни жағдай осындай. Бұл жерде кім кінәлі деген сұрақ қаншалықты орынды? Бірақ дегенменен қояйық, жарайды, сөйтіп қойып көрейікші, кім кінәлі? Арай. Ертеңгісі күні деді ғой, сөз айтқан күні, ертеңгісі күні получается саған жазған болып тұр, ұнайсың деген сияқты сөз. Мына жерде бұл жерде нақтылау керек, өйткені Ағерке ертеңгісі күні деді, Ерасыл жаңағы ертеңгісі емес, жауап айтқан күні. Яғни ұсыныс айтқан күні емес, ортаға шығып жұп па жоқ па деп біз екі ойлы болып қалдық қой. Жанұр жаңағы Ерасыл өзінің күртешесін берді деген сияқты сынаған кезде, екінші рет ортаға шыққан кезде, сол кезде дейді. Бірақ енді ол деген ұшқын деген нәрсе, ол бірден пайда болмайды, ол бірден айта салмайды да, оның алдында негізі болған болып тұр. Сол кезде кім Ағерке айтты, менің ата-анама сюрприз жасағым келіп еді, я деп айтқым келіп еді, бірақ жоқ деп айтты, қазір ойлану керек деген сияқты. Бұл жерде интрига жүргізіп қойды ғой, мысалы да, сол жерде Лараны араластырып, Даниярды кінәлап,
Зачем, деймді, не керегі бар ондай нәрсенің бірден айту керек еді сол кезде. Менің ұшқыным жоқ Даниярға деген, өйткені менің сезімім басқа балаға болып жүр деген сияқты. Сразу айтқанда ол уақытта уже бұл нәрсе талқыланбайтында еді, сол жерде тоқтатып тастау керек, оны созып керек емес еді. Жаңа ғана мен не айттым? Мен Даниярға сезімім жоқ деп айттым, өзіме шанс беріп көрдім. Жоқ, сен ағырке кешір, бірақ сол жерде айттың ғой. Мен я деп айтқым келген бүгін дедің, білесің ба, Лара мен тема басталған кезде. Я деп айтқым келген, бірақ жоқ, бұл жерде мен ойланам деген сияқты әңгіме айттың да, соны айтып отырмын да, не керегі бар ондай өтірік нәрсенің? Әлде ол кезде Ерасылға деген көңіл жоқ па? Мүмкін. Мүмкін? Бұл жерде Даниярдың ешқандай кінәсі жоқ деп ойлаймын, өйткені Данияр өзінің шын сезімін көрсетіп айтты да. Бұл жерде Данияр, білмеймін, егер Данияр жобадан шығып кетсе, ол үлкен қателік болатын еді. Нұрсұлтан, мен бұл жерде айтқым келіп отыр да, ағыркенің істеген іс-әрекеті өте дұрыс емес. Өткенде Данияр бірнеше мәрте дәлелдеді өзінің ұшқыны бар екенін, ағыркеге сезімі бар екенін, бірнеше қадамдарға да барды. Және де ағыркеге айтқым келіп отыр да, егер де сенің бастапқы басынан сезімің, ұшқының болмағандық, неге мына жерде қаншама қойылым көрсеттің, шығып кеттің, жыладың, көзге жас алдың мына жерде отыр, не керегі бар еді оның? Деген сияқты пікір. Ал мен бар ғой, мен керісінше ойлап отырмын. Бұл жағдайда былай эмоцияға емес, ақылға салып сараласаң, үшеуінікі де дұрыс сияқты. Менің ойым, жеке ойым. Өйткені қараңыздаршы, мысалы қазір сен Ерасылдың хабары бар екендігінен, жаңағы Даниярдың осы ортаға шығып осылай айтатынынан хабарым болды ма? Сездім. Сездің, бірақ нақты білген жоқсың? Жоқ, көз қарастан бәрін түсіндім, я, сездім. Яғни Даниар жұма күні бәрін біліп қойғанын көз қарасынан ақ белгілі болды, я? Бірақ дегенмен қазір ортаға шығып, бұл дүниенің бәрін жоққа шығарып, жоқ, Ерасыл деген әңгіме болған жоқ деп те айтуға болатын еді. Бірақ мысалы қараңдаршы, маған бір кісі сезімін білдірді. Мен қызбын деп ойлайық, ағыркемін деп ойлайық. Маған бір жігіт келді де сезімін білдірді. Сен менің жарым боласың ба? Мен я деп те айта алмаймын, жоқ деп те айта алмаймын, бірақ сезім деген айтып келетін дүние ме? Яғни кімге ғашық боласың, қашан ғашық боласың, ол саған тәуелді дүние ме? Бір жағынан мысалы ақылға салып ойлайсың. Бұл жерде кәдімгі ақыл мен жүректің жарысы болған сияқты. Ақылмен сараласаң, Данияр бәріне көнетін, және ағыркенді кез келген жағдайда қабылдайтын ер азамат. Ақылға салсаң, я деп айтуың керек. Бірақ жүрекке салсаң, оған ештеңе оянған жоқ, ал Ерасылға оянды. Ерасылды ақылмен сараласаң, болашақ бар ма жоқ па? Кепілдік жоқ ешқандай. Бірақ дегенменен бұны жасырып қалу қаншалықты орынды. Бұл жерде мысалы ағырке кінәлі болса, жақсы көре алатыны үшін кінәлі ма сонда? Мен айта кетейінші, бұл жерде мен көріп тұрғаным, Даниярдың жүрегімен, сезіммен ойнауды көріп тұрмын ағыркенің тарапынан. Негізі, дағанса айта кетейін, егер сен шынмен Ерасылды ұнататын болсаң, ол шынмен де жүрекке әмір жүрмейді, ұнатсаң ұнататын жарсың. Бірақ просто алдында шынмен де қойылым қоймай, Даниярға айта салуым керек еді, Данияр, бізде тоқтадым, мен сенімен бәрі жоқ. Сен білесің бе, Данияр сен үшін осы жобаға келді, ол еркек сияқты қазір айтып отыр. Мен егер бүгін, мысалы, мен бүгін Даниярмен сөйлестім, ол айтады, жоқ, ол мен таңдамайды, жоқ деп айтады жауабы. Потому что мен бүгін эфирден кетем дейді, Данияр айтады. Потому что мен солай айттым, Данияр, мен саған айтарым, бүкіл халық көріп отыр ғой, сенің сезіміңмен ойнап, просто тастап, лақтырып кеткен қыз үшін эфирден шығарып шығып кету меніңше дұрыс емес. Сен наоборот осында қалда, одан да әдемі қыз тапты, дәлелде өзіңнің. Сен қандай от мықты жігіттен айырылып қалдың дейтіндей, ағыркеден өкінетіндей қылу керексің деп ойлаймын. Олай өкіндіру ештеңе керек жоқ. Керісінше ағырке бір күшті тактика алған сияқты. Данияр сөз салғаннан кейін ойланды ол. Даниярмен болашақ бола ма, болмай ма деген сияқты. Кейін осы жерде жауап айтатын кезде ол Даниярдың ойын өзгертіп жұптыққа дейін түсіртті. Уже Даниярға осы сөзді белгі берді, сен кішкене қоя тұрасың ау деп. Ол болмады, Данияр алдыға қарай қадам бастады. Қадам бастағаннан тұрды да бұл Ерасылға жазды. Ерасылға жазды, Ерасылдан кейін ол Данияр білгеннен кейін, ол Даниярдың сезімі бірден өшеді. Ауырып қалмайды да ол, егер бетіне барып айтатын болса, ерке,
сезім жоқ дейтін болса, Данияр ауырады, одан қайтадан қадам жасап көреді. Ол сол Ақерке деп өмір сүретін болады арғатай. А бұл жерде Ақеркенің істеп отқаны өте орынды негізі. Алыстан-алыстан стратегия әкелді де бірден өшіріп тастады. Отты. Негізі мен де қосыламын. Ақерке жарайсың. Қайта біз мына жерде орнымызға тұрып бәріміз иә, иә деп айқайлап едік қой. Қайта ол кезде Ақеркен бас істеді. Көрек біз деп жұп болып көрек деп екеу деп ойланды да, бірақ мен Ақеркеге молодец десем, қайта үйленіп ажырасып жатқан жоқ, қайта жұп болмай жатып шындықты барлығын біліп алды. Мойындап отыр. Ашық айтты дейсің. Ашық айтты, иә. Данияр да одан қарсы болған жоқ қой. Данияр Ақеркенің өзін жақсы көретінін, сенімсіз болды. Жақсы көрмейтінін до этого білді деп ойлаймын. Осыған дейінші. Айза, микрофон аласың ба? Мысалы, мына жерде жауапкершілік жайлы әңгіме айтылып жатыр, иә. Даниярдың сезімімен ойнады, басқа да басқа деп. Бірақ мен мысалы, Данияр мені жақсы көрші, маған ұсыныс жасашы деп кәдімгі Даниярды оған мәжбүрлеген Ақеркені көрген жоқпын. Данияр, сен өз еркіңмен жасадың ғой, иә? Иә. Яғни сен сұрақ қойдың, жарым боласың ба деп. Жауап жоқ та, иә де болушы еді, иә? Жауап жоқ дегенге де дайын болдың сен, дұрыс қой, иә? Иә. Осы белгілі бір уақыттың ішінде Ақерке саған кім болды? Яғни жарың болды ма, жұбың болды ма, қызың болды ма, үміткерің болды ма, кім болды? Қандай статуста еді? Просто таныс болды. Ешқандай статуста болған жоқ. Яғни бұны сезіммен ойнау деп жатқызасың ба? Жоқ, негізінен Ақеркені қолдағым келеді. Өйткені қыз баласы бола тұра, басқа жігітке сезімі бар екенін мойындау үлкен батылдықты талап етеді. Және де Ақеркеге қарсы шықпауларыңызды сұраймын. Өйткені әрдайым да қыз баласы кінәлі болып қалады, бірақ мына жақта ең маңызды момент Ақерке өз батылдығын жинап, басқа адамдарға қарағанда барлық күшін қолына алып, мойындап тұр ғой, сезімі бар екен. Және де осы жақта дұрыс деді, қолдаймын. Өйткені сезім шынымен айтып келмейді, кімге қашан келетінін ешкім білмейді. Бір жағына қарағанда иә, мойындап отыр. Бұл жерде мойындай алмаған, кездесуді мойындай алмаған жігіттер бұны болды, иә. Оған қарағанда Ақеркенікі батылдық дейсің ғой. Иә, жандыр не дейсің? Сен ең әуелгі осыны сезген адамдардың бірі. Иә, мен алдында күдігім дейтін, қазір дәлелденіп тұр ғой күдігім. Сен айттым, Данияр, өзіңнің мысың Ақеркені басатын, өзіңнің мысың жоқ негізі. Ақеркенің қасына андай мысты жігіт, Ерасыл сияқты жігіт керек та. Сондықтан сезімін мойындап отқан Ақерке молодец деп айтқым келеді. Жандыр, өзіне не керек екенін алмастырудың керегі жоқ. Даниярдан қарағанда, Айза, Даниярдан қарағанда сезімде болып тұр. Даниярдан қарағанда кім Ақерке өзіне не керек екенін жақсы біледі. Сондықтан Ақерке молодец. Мен Ақеркенікі дұрыс, бірақ зачем Ақеркенікі дұрыс деп Даниярды кемсіту. Не керек олай? Ол дұрыс емес қой, Жандыр. Мен алдында айтқан кезде ешқайсысы мойындаған жоқ қой. Нағыз ер азамат сезімі бола тұра Ақеркеге өз ұсынысын, сезімін білдірген ол да дұрыс, бірақ Ақеркенікі де өз орнында, өзінің несінде дұрыс. Жоқ, алдында мен айтқан кезде мойындамап еді, түгесе де ер азамат деп сұрт. Егер мысалы мен мысым жоқ болса, бүкіл Қазақстан алдында, бүкілдің алдында сөз салатын едім. Мыс деген ондай емес, ол сенікі батылдық, ол сөз салу батылдық. Мыс деген басқа нәрсе, ол екеуін шатастырма. Жоқ, тыңда енді. Мысы бар адамдар қандай болады, айтшы маған? Ерасыл сияқты адамдар болады. Мен Ерасылды айтар едім. Айтсам бола ма? Мысалы, Ақанайдың мысы жоқ деп кім айтты? Білмеймін, енді Ақанаймен сөйлесіп көрген жоқпын. Мысалы, Қаһарманның мысы жоқ деп кім айтты? Біз кейде бар ғой осы, мысы бар жігіт деп ойлаймыз, иә. Мысы бар деген айтқанын дегізетін, көзбен отырғызатын, көзбен тұрғызатын адам, иә. Бірақ осыны жаңа ғана Камила бір видео көрсетіп жатыр да, қайда болып жатқан жағдай екенін білмеймін, яғни қай жерде болған жағдай? Түркіменстан. Түркіменстанда ма? Енді кәдімгі сұлулық салонына барған үшін бір әйелді күйеуі келіп енді оңдырмай сабап жатыр енді ана жерде қатты. Ешкім ештеңе деп жатқан жоқ. Мыс деген мен сені қазір ұрып өлтірем деген қорқынышпен адамды басқару ма, жоқ әлде махаббатпен басқару ма? Өйткені біз кейде ойлаймыз, адам мысты деп. Бірақ менің ойымша, жақсы көрген қыз үшін кез келген ер азаматтың, жақсы көріп қалған ер азаматының мысы болады. Ол мыс махаббаттан бастау, тамыр алатын сияқты. Өйткені қараш, сен ол адамды жақсы көрсең, сен оны жоғалтып алудан қорқасың. Жоғалтып алудан қорқсаң, ренжітуге қорқасың. Ал ол ренжіп қалуға жол ашатын кез келген дүние сен үшін қорқынышты болады. Және оның қасқабағына қарайсың. Демек ол, әй, бұл болмады деген кезде бірден өзіңді өзгертуге тырысасың. Мыс деген осы ма, жоқ әлде бұл мені қазір сабайды ғой деп қорқу ма? Егер жаңа мен мысым бар деп санаса, міне неше рет Ақерке деген оған не берді ғой, үміт берді ғой енді. Ал енді жігіт қанша жерден қорқынышты болса да, қанша жерден мысты, яғни
ер асыл сияқты болса да, қыз онды жақсы көрмесе тілін ала ма? Зебек, мыс махаббаттан басталады деген сөз. Данияр қанша жерден жақсы немесе жаман болса да, енді ғашық қыла алмағаны үшін кінәлі болып отыр ма? Мысың жоқ деген атаққа ие болып. Сөздің мағынасын біліп алу керек. А? Бір жерде маған Даниярдың бір айтқан сөзі керісінше ұнап отыр. Мен мойындаймын, ешкімге ренішім жоқ дедің, е, жаңа? Иә. Ағыркеге де реніш. Ағыркеге де реніш жоқ. Ерасылға да мысалы, не үшін ренжимін мен Ерасылға? Ерасыл досым болғаннан кейін маған бір моментте кеп айтып отыр. Аха, достық туралы айтамын дейді Мадина. Бағанан бері сөздің басында өзімнің жақын досым араласатын деп бастады ғой Данияр, иә? Мен енді Ағыркеге сұрақ қойғым келіп тұр. Жүріп жүрген жігітіңнің жалпы иә деп айтамау деген ниетің болған жігітіңнің жақын досына қалай шапшып жүрсің? Қалай? Жауап беріп көреміз? Жалпы мүмкін сен қосыласың, иә, Ерасылмен. Бірақ жиындарда, тойларда келеді ғой бұрынғы ғашығың. Қалай отырасыңдар олай? Сен отырмаймын деп мүмкін айтқан шығар. Мадина, сен кішкене ойланып сөйлеші. Қалай қатты айтып жатсың сен? Біріншіден, біріншіден Ерасыл мүмкін тоже оған қадам жасаған шығар. Айқыркел оны ұнатып қалатындай. Ерасыл айтып отыр, мен сразу айттым, мен сен қандас ретінде көрем деді. Ерасыл, мысалға сен қадам жасадың ба Айқыркеге? Негізі біз басында нетіп жүргенде магазинға барған кезде Ақыркемен Ақырке үшін шот төлеп, мысалы маған төлемеген, Ақырке үшін шот төлеген, және де күртешесін берген, ол тоже бір внимание ғой. Одан кейін қыздан жайдан жай бір әдем, мына жігіт әдемі екен деп, ол нетпейді ғой, қарамайды ғой, сезім білдірмейді ғой. Ол оған тоже бір себептер керек. Сондықтан да Ерасыл мына жерде сүттен ақ судан таза болып сен де отырма. Сон, жоқ, мойындасайшы ондайды тоже. Отқан жоқпын. Мен былай айтайын, егер Данияр болмаған кезде, мен Ақыркеге өзім танысып көруші Ақыркемен. Вот. Иә. Енді айтып кетсем бола ма, Шах мырза? Енді осы жақта Даниярдан бастасам, Данияр, молодец, бәрін істерін істедің. Ақыркеге ренжитін ешқандай зат жоқ, потому что, во-первых, ол қыз, а қыздардың логикасын түсіну өте қиын. Ерасыл саған келген кезде сен жаңа айттың, мен қарындасым ретінде араласамын деп шығу мен ше. Бірақ менің ойымша сен просто Ақыркемен сөйлесіп жүріп, еще қай басыңмен үміткер қабылдап жүрсің вообще негізі. Қара, жоқ, сөйлеспегенмін. Сен жаңа айттың, үміткер болғаннан кейін басталған нәрсе. Бұл жерде Ақыркенің тарапынан маған осындай сезім келді. Сезім емес, ұнату дейікші. Ұнату келді, және мен бұған басқаша қарадым да. Көрдің ба? Ал бұл жерде егер мүмкін Данияр болмаған кезде, әрине неге? Ақырке жақсы қыз, әдемі қыз. Яғни саған Ақыркеге я деп жауап беру үшін үмітті досыңның бар болғаны ғана кедергі болды ма? Екеу енді Данияр Ақыркеге сөз салды ғой. Иә. Ал мен ол кезде мен Ақыркеге қыз ретінде қарамадым. Ал бұдан кейін мен Даниярға айтқаннан кейін Данияр өзің айтты ғой қандай сезімде болғанын, уже мен ситуация басқаша қарай бастадым мысалы. Бірақ Данияр болмаса жүріп алушы едім дегендегі ме? Әрине, неге? Мен айтсам ба? Бірақ сол сезіммен ана үміткермен де кездестім бар. Ол үміткерден кейін басталған, үміткерден кейін. Непонятный зат. Үміткер деген сезім ашылды дегеннің белгісі ме, Абылай? Негізі шәке, мен Ақыркені дұрыс түсініп отқан жоқпын қазір. Негізі Даниярдың алдында осындай Ерасылды ұнатамын деген отырғанын мен де бір түрлі болып отырмын кәдімгідей ше. Негізі Даниярды жіберіп барып сезімім Ерасылға бар деп айтса дұрыс болар еді, негізі дұрыс сұрамын. Қазір Даниярдың алдында осылай мен Ерасылға ұнаймын, жан досы. Ал егер мысалы Даниярға сезімінің ашылмағанының себебі Ерасылға деген сезім болса ше. Яғни сол себептен, яғни қараш, біз бір жанның жүрегін толтыруға тырысамыз, жүрегінен орын алуға. Бірақ ол жүректің орны бос болмаса, яғни Данияр жүрегінен орын алайыншы деп келді Ақыркеге, бірақ ол жүректің орны бос емес. Және себебі сол, неге Данияр ұнамайды, өйткені Ерасыл болса. Сонда басында шешіп алу керек еді Ақыркеге, өйткені қазір Данчикке не беріп қойды, үміт беріп қойды. Мен Ақыркеге бір нақты сұрақ қояйыншы. Ақырке, мысалы сен Данияр мен Ерасылдың жақын араласатынын білесің, иә? Достар екенін білесің. Дұрыс қой?
Ерасылға айтылған сөз, енді пайыздық мөлшерлемемен алғанда бір 70-80 пайыз Даниярдың құлағына нақты жететінін білдің ғой? Әрине. Білдің. Соны біле тұра айтты. Яғни, мен Ерасылға айтқаннан кейін ол міндетті түрде Даниярға жеткізу керек деген сияқты бір ықтималдық болды. Және соны біле тұра білдірдің соны. Айттың. Демек, бұл жерде, яғни, жасыру моменті бар ма, яғни? Енді Ерасылға айтсаң, ол міндетті түрде Даниярға айтады. Даниярдан жасырудың ең тиімсіз жолы ғой. Негізі мен ойымша, Ерас Данчиктің жаңа сезімін Ерасыл арқылы суытып алғысы келді ме екен деп ойлаймын. Нұрланның айтқаны ғой жаңа. Yeah. Мысалы Шақ мырза сіз айтып жатырсыз ғой, иә? Үшеуінде ақтап шығуға болады. Үшеуінікі де дұрыс, бірақ теріс жағында қарастыруға болады. Мысалға, үшеуінікі де дұрыс емес деп айталам мен мысалға. Мысал. Өйткені Даниярға келетін болсақ, бұл екінші рет жаңағы болып жатқан қарым-қатынас адалынан басталған жоқ. Бір қызға сезімін білдіріп, оның жауабын күтпей, оған болашақта мынандай-мынандай жоспар болады бізде деп жоспарын құрып қойып, аяғасынан басқа қызға сөз салып кеткені Даниярдың дұрыс болған жоқ. Үхым. Мен әрдайым айтам, сіздер қарым-қатынас бастағыларыңыз келеме, адалынан бастаңыздар, біреуді алдау арқылы емес. Ағыркенің қателігі айтпаса да түсінікті, оны жаңал бері қатысушылар айтып жатыр. Ал Ерасылдың да бұл жерде қателігі бар меніңше, өйткені оны әйгерім айтып отырған сияқты. Ағырке тек қана сырт келбетіне ғана қызығып, сезімін білдіретін ақмақ қыздарын қатарынан емес меніңше, Ерасылдың өзінің тарапынан байқаусыз болуы мүмкін, бірақ Ағыркеге деген бір қадамдары болды, Ағырке оны қабылдап қалды, және Ерасылға барып сезімін білдірген кезде, ішінде бір кішкентай болсын сенім болды, Ерасылдың да маған бір ұнатушылық симпатиясы бар шығар деп ойлады меніңше. Ол да дұрыс қой, иә, Камила. Бұл қалыпты жағдайда утопия дейміз ғой, иә, бәрі керемет болған жағдайда сондай әлемде бұл дұрыс сенің айтқаның. Бірақ біз қалыпты жағдайда және утопияда емес, біз адамдармыз. Мысалы мен Даниярды да түсінемін. Өйткені мысалы, иә, Ағыркені ұмыту үшін бе, өткен шақты жаңағы парақшасын жауып тастау үшін бе, басқа қыздарға сөз салып, көз салып бастады. Бірақ Ағыркені көрген кезде ол дүние жабылмайтынын түсінді де мойындады, иә, Ағыркеге. Ағыркенің жағдайы бір жағынан айтып отырмын ғой. Өткен жолы Ақнұр айтқандай, тиімді жағдайды қарастыру, яғни махаббат жоқ, тиімдісіне тұрмысқа шығу керек деген сияқты айтқан сөзі. Ағырке сол философияға өте жақын қыз, яғни тиімдісі Данияр. Тиімдісі Данияр. Айтқан сөзін алат, ақша таба алат, қолында ұстап мәпелеп жүрет, ең тиімдісі Даниярға иә деп жара атанып кәдімгі жүре беру. Бірақ менің ойымша Ағырке өмірінде бірінші рет тиімді мен шынайының арасында таңдауға мәжбүр болды. Өйткені шынайына келсек, мына жігітке сезімі бар. Тиімдісі Данияр. Екеуінің арасында жүрет, бірден жауап бермей, ақыл мен жүректің арасында саралап. Содан кейін келетте шынайылығын таңдайды, жігітке айтады, ол 100%-ана жігітке жеткізетінін біле тұра. Ал Ерасылдыкі, мысалы қараш, Ерасыл айтып отыр. Данияр факторы болмаса, мен Ағыркемен өзім-ақ танысып көретін едім деп отыр. Яғни, Ағырке белгілі бір Даниярға ұнайтын типаждардың ішінде. Бірақ қараш, жігіттерде шынымен де ондай бар. Мысалы, сен бір қызды бір ұнату емес, бір қызға көзің түсіп қалады, бірақ сенің досыңның да көзі түседі де, ол бірінші қадам жасап жаңағы әрекетке көшкен кезде сен тартынасың, қанша жерден көзің түсіп тұрса да. Бірақ тартыну деген жаңағы бейсаналы түрде сен ол қызға қамқорлық жасағың келеді. Яғни, мә, шөлдеп тұрсың ғой, іше ғой, мен төлей салам деген сияқты дүниелерді сен жасайсың. Бірақ саналы түрде досымдыкі, оған жалауға болмайды деген сияқты бейсаналы түрде сенде шектеу тұрады. Ал менің ойымша мына жерде сезімді білгеннен кейін де қарындасым тағы да басқа деген әңгімелерді сен Данияр фактор үшін айтқан сияқтысың. Yeah. Жоқ, ол әлде олай емес пе? Дәл солай ғой. Ал егер қазір мысалы Данияр айтып отыр, мен саған да ренжулі емеспін Ағырке, саған да ренжулі емеспін Ерасыл, мен соғысымнан жеңілдім, мен үшін уайымдамаңдар, бәрі жақсы деп тұр. Олай болса. Және қазір сен естісең, Ерасыл, шынымен де саған деген бір көңілім бар сияқты деген сөзді Ағыркеден естісең, қазір не деп жауап бересің? Мен дәл қазір танысушы Ағыркемен. Дәл қазір танысушы. Осы секундта танысушы. Осы жерде. Осы жерде, осы секундта.
Ағыркенің жауабы айтпаса да түсінікті сияқты. Бірақ менің мынандай бір ұсынысым бар. Даниярдың ұсынысы тікелей эфирде кенеттен болды. Ағыркенің жаңағы жауаптары, Ларамен әңгіме кенеттен болды. Күртешенің берілуі, басқа бір жігітке сезімі ашылуы бәрі кенеттен болды. Менің ойымша осы үшеуінің, төртеуінің бірақ қана қателігі бар. Сендер бір отырып, саралап, бірігіп, кәдімгі бір талқылап, ашылып бір-бірлеріңе не бар соны айталмай жүрген адамдар сияқтысыңдар. Сондықтан менің мынандай ұсынысым, құрметті көрермен, Ерасыл айтады, мен Ағыркемен танысып көруге кетар емеспін дейді. Ағыркенің жауабы түрінен ақ жазылып тұрған сияқты. Өйткені осы жауапты естігенде мырс етіп күліп жіберді. Даниярдың егер бұл майданнан жеңілетін болсам, жобадан кетем деген сөзі бар. Сөзі бар. Кету керек пе? Саралайық. Данияр кету керек пе, кетпеу керек пе? Құрметті көрермен, өздеріңіз комментарий бөлімінде жазып кетіңіз, өз пікіріңізді осы жөнінде. Ерасыл мен Ағыркенің танысуы орынды ма Даниярдың көзінше егер кетпесе, жоқ әлде Даниярды кетіріп барып танысқандығы да орынды ма? Осы жайлы да пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Ал сіздер менің ойымша қазір жауап бермей, сөйлесіп, ертең 15:00-де НТК арнасында бір болайық басталған кезде, осы тақырыптың нақты нүктесін қою керек сияқты. Өйткені қазіргі сәтке дейін анығы Ерасылдың Ағыркемен танысуға кетер емес екендігін түсініп отырмыз. Ағыркенің Ерасылға деген ниеті осы таныстықтың тоқтауына себеп болып отыр. Данияр ешкім ренжулі емес, бірақ эфирден кетем деген сөзі бар. Бір сөзбен айтқанда қазіргі таңда түсініктісі Данияр және Ағырке жұбы жоқ. Дұрыс қой? Ары қарай Ерасыл мен Ағырке таныстығы бола ма, Данияр жобадан кете ме, оның бәрін біз де отырып ойластырайық. Ертең сағат 15:00-де, ал қазірше орындарыңа жайғассаңыздар болады. Егер айтарларыңыз жоқ болса, әлде айтарларыңыз бар ма? Мен бір жағынан Ағыркеге рахмет айтқым отыр полностью. То, что осылай болып атқанына, мысалы, алдамай да, мысалы. Иә, именно сондай үйленерін алдында айтып атты, шығып атқаным жақсы болды да бір жағынан. Ертең ары қарай, мысалы, вообще нашар болатын еді бәрі нәрсе. Сондықтан мен Ағыркеге рахмет айтқым келеді. Есіп қасында болған ма, неткен ме. Енді ең бастысы Ағырке бақытты болғанын тілеймін. Менің қолымнан келмеді. Енді Ерасылдың қолынан келеді деп ойлаймын. Деп ойлаймын. Екеуіне яғни бата беріп жатсың, танысыңдар деп. Иә, енді екеуіне де мен ренжулі емеспін. Не үшін ренжімейтін? Ағырке, сенің Даниярға айтарың бар? Иә, Данияр енді тырысты ғой, қанша күн тырысты, көңілімді алу үшін, көңіл күйім болмай қалса, былай да бір жүрегімді жаулауға тырысты. Рахмет оған көп-көп. Жүрекке әмір жүрмейді екен. Ал Ерасылға не дейсің, оны дұрыстап ойлан. Ерасыл, сен де ресми түрде сол ұсынысты жасайсың ба, жоқ па, оны да ойланыңдар. Ертең мынандай жағдайлар қайталанбас үшін. Өйткені ғашықтық құмарлықпен ол екі жол. Құмарлық бір нәпсі үшін болады ол. Сенен асқан жан жоқ деп ғашық болдым, мен не болсам болайын, сен аман бол. Деген Хакім Абайдың өлең жолдары қазіргі жағдайды керемет сипаттап тұрған сияқты. Мен не болсам болайын, сен аман бол деп Данияр айтып отыр. Ал Ерасыл ғашықтық па, құмарлық па, соның бір жауабын беруге.